Семейде анасы ертіске ағызып жібертелінген бір жарым жасар қызды іздеу жұмыстары тоқтатылды. Өткені сүңгерлер заң бойынша суға батқан адамды 10 күн ғана іздеуге құқылы екен. Құтқарушылар іздеу амалдары жүргізілген 10 күнде 50 шақырымды сүзіп шыққан. Бірақ баланың денесі табылмады. Оның үстіне өзенге тастадым деген анасы тергеу барысында қызды суға нақты қай жерінен жібергенін көрсете алмауды іздеу жұмыстарына тиімді жүргізуге кедергі болыпты. Естеріңізге салсақ, бұл оқиға 24-ші қазанда болған еді. Отбасылық жанжалдан соң 24 жастағы Айсұлу Меренбаева бір жарым жастағы қызы Айшаны үйінен алып шығып кетіп, өзенге тастап келдім деп хабарлаған. Туыстары болса, өз баласын өлімге қиды дегенге сенбей, тығып ұстап отыр деген болжам айтуда. Қазір бұл іспен полиция айналысып жатыр.